Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге мен бүгін Нитрон. Достар, бүгін біз Хайв серверінде, достар, тез жүгір немесе өлесің, соны ойнаймыз, достар. Тез-тез бізге финишке бару керек. Яғни соны ойнайтын боламыз. Видеоны көрместен бұрын алдарыңызға чайды немесе кофе алып алыңыздар. Және де міндетті түрде лайк басамыз, арнаға тіркелеміз, 100 подписчикке дейін жеткіземіз. Сіздерге сенем. Ал онда ендеше кеттік видеомызға. Достар, біздің уже неміз басталды. Каткамыз басталды. Біздің уже каткамыз басталды, достар. Опа. Тез-тез мына жақтан өтіп кетеміз, достар. Бұл жақта, достар, ай, мен суға түсіп кеттім. Қазір, достар, басынан тағы да. Опа, мына жақтан асықпай секіреміз. Опа. Опа, мына жақтан айтпақшы, біз эффект аламыз. Осы эффекттермен, достар, біз мына жаққа қарай секіріп жете алмай қаламыз өйстіп. Тағы да жете алмай қаламыз. Неге жете алмай қалып жатырық? Білмеймін, түсінбедім. Уже аналар бастап кетті. О, менен озып кететін болды. Мә, мен қалай-қалай түсіп кеттім мынадан. Ана жерде тесіктер бар екен ғой. Ой. Мә, достар, мен соңғы орын болып қалуым мүмкін қазір. Мә, мынадан секірмей қойды ғой. Секіре алмай жатырмын, достар, мен мынадан. Опа. Опа, достар. Мынадан менің көз алдымда құлап кетті. Енді бауырым. Опа, достар. Тез-тез ол жаққа қарай секіріп, аналарға жетіп алайық, достар. Бізге бірінші орын болу керек. Уже ешкім әлі финишқа жетпеген, достар. Кеттік тез-тез. Оппана. Мә, достар, мен құлап кете жатырмын, сәл болмағанда. Мә, мен ана суға кіріп кеттім байқамай. Ана досыма күлем деп суға кіріп кеткен болмады. Опа, достар, біз мына жаққа жеттік. Оппана, енді мына жақта мындай садақ ататындар бар екен. Бұның бірақ білмеймін неге атып тұрған жоқ екен. Мә, мына қалай? Тоқта. Давай. Кеттік, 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 кеттік. Мә, достар, мен соңына келіп шатасып қалай-қалай істеп кеттім, достар, мен. Игроктарды өшіріп қоймасам. Мә, достар, мен нардан өте алмай жатырмын. Қиын екен. Уже екі адам уже финишқа 3 адам кірді, достар. 4 адам кірді. 5 бізге, достар, 7-ші ма, 1-ші орын болу керек. Давай кеттік. Мә, достар, шамал ғана қалып еді. Уже, достар, бізде отыз ақ секунд бар. Өлтіріп тастады мынау мені. Мә, мынадан қалай өтеміз сонда? Оппа. Мынаны қолдан жесек болмайды. Ой, мынау деген. Болмады ғой. Давай. О, өттік, достар, біз. Достар, 7 секундымыз бар әлі. Біз үлгереміз финишқа дейін. Мә, достар, үлгермей қалдық. Өз қай жаққа дейін екен көрейікші. Мә, шамалы ғана қалып еді, достар. Біз нарда қазір, жаңадан катка бастаймыз қазір тағы да. Мен 94 опыт алыптым. Мынау бірінші орын, достар, мынау екінші орын, мынау үшінші орындағы адам. Енді біз уже 8 игрок кірді. Кеттік, біз дайындала тұрайық оған дейін. Әлі 5 игрок кіру керек, сосын ойынымыз басталады. Ой, мына жаққа қарай түсіп кете беретін болдық қой. Әлі өртеніп жатқан емес. Өртеп қойдық қой біз уже. Достар, мына жақта біз деген дайындаламыз осылай секіріп, секіріп. Үш секундтан кейін басталады, достар, уже. Опа, о, біздің ойынымыздың өзі басталды десек те болады. О, чё, біз сонда кішкентаймыз қалай? Түк түсінбедім, достар. Біз неге кішкентаймыз? Ой, мынау деген қандай жер өзі? Достар, мына ойыншылардың бәрі кіп кішкентай. Прикинь. Мә! Мыналар деген кішкентай ғой. Мә, достар, мен қалай, блин. Асықпаймыз, достар. Мына өзіміздің балалар сияқты асығуға болмайды бұл жақта. Мына жаққа дейін секіресіз, достар. Давай, давай, давай. О, өттік, достар. Ана жерде барьермен. О, енді бұл жерде изи бұл. Кеттік. Давай. Мына жақтан ағаш шығып қалмасын. Ана баламызға, ана баланы қуып жетіп алайық. О, өліп қалды уже. Міне, мына балаға қуып жету керек бізге. Достар, изи өтіп кеттік. Мә, мынадан қалай өтеді? Өйстіп өте саламыз, достар. Болмай қалды. Опа, достар. Кеттік, кеттік, кеттік. О, өттік. Қалай жүрміз? Опа, ана, достар, уже адамдар да финишқа жақындап қалды деп ойлаймын. А, уже кіріп қойыпты адамдар. 4 адам кіріп, достар, әлі бізде 40 секунд бар. Кеттік, мына адамға жетіп алайық. Ай, неге мен жай жүгіріп жатырмын? Давай, давай. Мә, мына адам әдейі басады ғой. Давай, кеттік. О, достар, мен 9-шы орын болдым. Ура, достар, финишқа кірдім, достар. Достар, бұл менің бірінші жеңісім, достар, бұл бірінші жеңісім. Жеңу өте қиын болды, достар, бұл жерде. Мен үшін қиын болды. Мына каткада жеңу деген. Достар, маған жеңу өте қиын болды. Мен үшін. Достар, бүгінгі видеода біз деген бір победа алдық. Менде уже осы серверде 2 победа болды. Біреу The Bridge деген ойында, біреу осы тез жүгіру ойынында, достар. 2 победа болды, достар, менде. Скоро, достар, уже Egg Wars, Sky Wars, Bed Wars деген олардан да победа алуға тырысатын боламын. Опа, достар. Достар, жаңа жылға дейін 100 подписчикке дейін жетіп қойсақ, достар, каналға тіркелейік, лайк басайық, достар. Достар, мен 50 подписчикке жеткен кезде сіздерге қызық-қызық контент түсіретін боламын. Нуб пен про, яғни сәлем көрші, неше түрлі жаңағыдай контенттер шығаратын боламын, достар. Осыны 50 подписчикке жетеміз, сол кезде 50 подписчикке жеткен кезде сразу шығаратын боламын, достар. Осымен видео аяқталды.